Ay şöyle sen hepsini yapmasın ben bu. Give me some. Şehrin yerim çok hamur, kalaga şehir jetip biz. Altından jürüp ormanın oldan şığıp ketip biz. Aman bermek. Aşan bermek. Ama ay şöyle sen hepsini yapmasın ben bu. Afamızdın 5000'in bekir aldık betine qara botqan aqşası qoy. Menin de lüpül degen jüregim bar, birdi jığa biletin bilegim bar. Körgüne göz toymaytın jaqsı güldey, afamızğa aytatın tilegim bar. Ahındar dəl suurup sala versin, osılay əsimenge sala versin. Jaqsı gül afamızdın əuletinde, jıl 12 ay jaqsılıq bola versin. Ay ye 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 be. Olay bolsa ortağa kelip etsin. Aygül'de yeneğinizden süyük tüsü. Ay ye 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 be de. Tay. Ya ben bana koyup basayım koyup. Aygül'ün basayı var mı? Ben bana koyup. Oğumun ki şahlala kuray kakayım beni. Ne degen? Öner ağa kömürüne jırak kondu. Bıl negizi ömürde surak boldı. Son şama ən aytıp maqta batır. Bizim asamızın salmağını yap oldu bu dayı. Ahmet. Jauğa, jauğa şağatın, şabatın, abılay, kızığın göretin ağıbay bop tırgın yaşa. Ha köke, jauğa şabatın, abılay, kızığın göretin ağıbay bop tırgın deyim da. Ya, sen bir de tormuz. Ha, son, sen sen bir oğlu, bir de oğlu. Ha, o, mine. Tahayılık kalda var mı ya? Kalda var mı? Kulak var kudayın beri sağlanın şemşi kalda ya. Oy be. Tırmay deken dekeniz burada deken bu be. Tırmay deken de bayit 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 bayit. Ağayının közü gökken ömürde. Sen yerine her bakımda ömürde. Sen barda. Sen barda. Basıldağı bağalay bir bakıttı. Yenek senin inabatı şarttı. Ayın, mene, kezek-kezek bıraktan da olsa keremet əudet kılgan, bükül elde jinağan, bükül sizlerde silağan, şetinden darğan bolğan, əkemizin, asqartıp əkemizin mereyine üstün bolıp bir şapala qorup koyduğunuz. Otka tüstü, suğa tüstü sen üşün, endi mene bağın berdi jemisin, bala qıran şınğa şıqsa bıl günde. Bunun bәрі өнер сенің жемісің. Әкемізге шапала құрамыз ба? Анашыңды отырғызып жаныңа, той берді салбала ханыңа. Ей адамдар шүкір шүлік етіңдер, мұн өмірде әкелердің барына. Тек әкелдер сендер ғана лайықсың. Sarayım patşa tağına. Öner ağa sizler ğana layıqsız. Han sarayım patşa tağına. Şapala vurup koyğa kelsin. Sir. Ağalar. Milyarder aqşası. Onun degen sağ yat emes ba ağası. Bak et. Yaqa. Kızım ağası dep şaqırıp vurup koyğa. Ha bizim degen ne oldu? Yaqa. Ha milyar. Nurgali ağası var mı? Nurgali ağası. Nurgali ağası var mı? Almaz. Nurgali. Yok mu? Aktöre ağası. Aktöre. Şapala kırk bayınızlar beni ağaları. Tasayit degenden ayakta. Her 300 mundan tasayit deri o. Kuka.
Kuka var mı? Yok ba, Almas Kuka. Var yok ben aytıram. Olcaz var mı? Olcaz yok. Ulan ahi. Bağlan. Bağlan. Şavala vurpay, bağlan ağası. Ən sizə yapıb getdi yoxsa? Atan sizi bana 300 bin tasaydı deyip mahtabalı bizge. Orka! Orka var mı? Şabalar, oy boy, ne aksilerim. Çağdayı top top etkendir o. Karapayım adamların 10 bin tenge zavatır o. Жағдай доктор 5 мың теңге саған ұят емес пе? А, шығып тұрған саласаңыз, ұят болып тұрмасын. Бәсе, қолдан болып па, не болды, түсінбей қалып тұр. Өзің. Ұятың білсін, ұятың. Ал, тастасам, не қай? Бізде ұят жоқ. Ой ба, набала, шабала құрай қарай. Өхі, мәз болды ғой, тазы кіріп кішкене. Görne basalı. Beka var mı? Beka dosa. Beka, kele koyunuzlar. Jigitler özler dayındalgan eken, bizde söpbeyinizler özler dayındalgan aqsha jinab osunday osu toyğa 1 milyon salamız degen eken barlığı. Ya, kele koy Beka. What you gonna do with all that time? Каспи болса кезінде ғой. Каспи. 4G стоит, құдайға шүкір. Банк карточкасы арқылы төлеуге болады ма? Болады, болады. Каспи, номерің қандай? Бір ема номер. Аха. Көрік бол. Чегін көрсетіп келді. Как болсын, сәлем салады өзі. Болмаса мына маңдайында QR тұр. Мамас QR қойып жүрген ғой. Жауап берсек те өсетпесің өздері де жаңсың қыздарында. 1.5 деген саған емес. Оны Каспи'мен өйтек, қалған Каспи'де деп мұржан дейді саңыз. Жасик, то, балон дейді. Тақта балон салаған жігіттерге шапала құрайық. Ой, бір балон 30 мың теңге тұрады ғой, ең азы. Йоко хамам 5, қанша тұрады? 52 мың тұрады, біреуі. Сендер үшеуің сәлемсіңдерші ақшаға қонақ қой. Ақшасы санап тұрған өз, бүйді көздері чайнап тұрған екенің бар ғой. Как бұл сол ақшаны өзір алады жақ, бүйтіп санап қой. Саламат Голсуши дейді, шабала ұрықпай қарын. Саламат Голсуши. Қазақстанда бүгін сеттің главны екен, суши, пицца жейтіндер. Не қарамай арақ шет. А, ондай да бар екен. Суши, пицца жегілер деген дүрсіндер ғой. Қайландырлер, бұлдырлер. Бір пицца нақшасы деп кетті. Хайрош тиктокер дейді. Қаяқта? Хайрош тиктокер қоя тұр. Ортаға келе ғой. Тиктокер екен дәлелдеп кетсін. Тұра тұр, тұра тұр. Тиктокер екен дәлелдеп кет. Кеме сап! Тиктокер екен дәлелдеп кет. Мен ой тиктокер. Келесі. Ера блогер дейді. Блогер, шабала құрайық мен өз блогер айтып ой, телефондар өмірі записі жүреді бұлар. Айфонын кредитке алғандар келе жатыр. Машалла. Ей, 500 теңге сұрайсыз блогерлер болып. Қаптың қағажы мына жерде ой бар. Аха. Шабала құрайық достар ғой енді. Нұрда, SMM-ші, қақта, SMM менеджер. Ортаға келе қойыңыз, Нұрда, SMM. Міне, әлем дамыған қазір ағайын, қараңыздар. Инстаграмдарыңыз дамытпаңыз десе, осы жерге барыңыздар. Болмаса, YouTube дамытпаңыз десе. SMM-дер аз тауып отыр ма қазір? Сенмен ағайын болмай қойдым ғой. Жаха, мясник дейді. Ойбай, ет соя, шабала құрықпай, ой, тұрын өзі әдемі. Әджәрі бүджу көріп өткесі, ол ашы алала. Еттің мағасы килограмм қымбат қой? Мен? Батырхан, гүл дейді, ГГ букет,
Kaçta? Çok mu? Kuduy dedi. Kuduy ment. Kuduy ment dedi. Kaçta? Oy ba, mentlerin akşası aladın kündü var deken. Bunların akşası aladın kündü var deken. Maşallah. Oy gül. Dürüyen ağandarını sabat edelim. Ha, rezi Murat. Prağı öbür mü Murat? Mura. Оптым, киім сататын, ойбо, қақта, бизнесмендер. Нұрда көрші, нұрда көрші досы. Барма, көрші досы, нұрда. Нұрда өлет, газел көп дейді. Қақта, газелшік. Газелі, ойбо, ой. Түрінің өз газел бопты, ұна жігіт. Барындас, қайда барасын? Сен бір екі жүз. Машал, шабыла құрай, қақта, әдемі ғой. Sultan, Sandugaş, Maki Maki, Şabala Orak ağay, mine. Kalabok'tun Maki Maki'nin glavniyları. Şimkent'te, Bäydibek'te Maki Maki'ni görseniz, hoş çıkıp görürsünüz. Äyelim kaydan mı? Äyel, Sandugaş kaydan. Sandugaş kaydan. Oy va, oğlum dene şıkkı. Şabala, şabala. Elmir. Перекупщик Дубай дейді. Ой ба, шабала құрай. Дубайдан машина келетін болсаңдар, осы жігітке келіңіздер. Что там, Дубай жүрмей атыр ма машина? Болмай атыр ма? Демалыс дейді ғой, үшіне дейді. Перекупщиктер үлкен әңгімен айтып кетті, көз бақырайды, алайық. Дінмұхаммед. Жоқ па? Бека Диана, перекупщик дейді. Ой ба, әйелі перекупщик көп, брат. Неге берем үшіп жазып қойын Диана ғой. Алайын. Осыларға күн түспесеген деп едім әйтеуір. Оларға күн түсіп қалды. Керек өшіктер ажы. Өзі үйленіп отыр еще. Чина кафесі бар дейді. Шабала құрай. Жоқ па? Кука киім сататын жігіт. Ол да жоқ. Бекшадияр. Жоқ. Мако. Детейлинг. Машинаны әдемі қып жасап берген жігіттер. Мирас перекупщик. Бар ма? Мирас перекупщик. Мирас келе ғой, шабала құрайық әйтеуір. Машинаны қай жерде жалғанған бәрін біліп берген осы жігіттер әйтеуір, тәуіптер. Макс перекупщик. Макс. Жоқ па? Габа. Габа бар ма? Бар ма келе ғой Габа. Тез шығай. Вот аға. Шабала құрай Габа деген жігітке. Бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Сақалыңыздан қорқып кетті ғой. Мәзі де болады. Мәди, бай дейді. Қақта Мәди бай. Бай бача, Мәди. Мәди, бай бача. Ой, жақында маңа үйлен тойын басқарған мына жігіттің. Шабала құрыңыздар. Күнің сөйт деп айттым осы өзі білесің ба? Күнің сөйт деді. Ой ба, 30 мың, 40 мың, 50 мың, 60 мың. Не, амандасқан есің мен? Жаңағын амандастың ғой. Самайын кетейін деп ойлап едім кішкене. Аянбай дейді. Аян байбатша. Шабала құрайық Аян байбатшаға. Келе ғой ортаға. Аян. Ақпесіз неғып күнге отырып алғансыз? Үш өз өзімен терлеп жүрмейді. Жылдан. Көлек отырмайсыз ба? Aha. Так. Аян бай. 15. 20 мың. 30 мың. Пока рекорд қойған жаңа жігіттер. Мәди, иә? Рекордқа жылан жоқ. Ай. Дима, запчас, автобөлшектер сататын. Қақта Дима. Запчас сататын Дима. Ортаға келе қойыңыздар. Асқарағы оны жіктеу.
akça sanamaydı bu özlerim ha. Ne diyor pasta vardır. O kadar ne işaret sonra pasta vardır. Келесі, Жони, бар ма классасы Жони? Жони классасы, шабала құрайық. Кішкентайдан бірге тепіскен, ойнаған, нағыз достары. Жони. Жони. Махамта әсіні лапка деген сен ба? Он. Қанша салды? 15 мың салды ма? 25, 30 мың салды. Жерде 5 мың, 35 мың салды. А, маған ба? Ойбай, машалла, шапалау бұрай. Жони. Аха, келесі, Мади классасы бар ма? Мади классасы. Мади классасы бар ма? Шапалау бұрай, мен аяқта. Жігіттер орын ашайық, классастар келеді бұяқта. Классасының орны бөлек ағай, шапалау бұрай. Сен әкімсің ба, президентсің ба, бұларға әйтеуір классасың болды. Басқа іштенге мен қарамайды. Нағыз классас деген осындай. Шашыңызға базар жоқ бірақ. Әмір классасы, әмір. Классасы жақын-жақын тұрайып, әмір классасы қайда? Сіз ба, әке? Көке? Бұл келе ойыз. Мына жігіттер 2000 ба? Әмір, ол ма не? Жако. Алаш базар, оптым. Ой, ой, шапалау құрайық, апта Виктерге. Бекхан. Бекхан бар ма? Жоқ. Рауан Мико дейді. Жоқ ба? Рауан Мико деп айтасыз ма? Мико ма? Мен сонда, сен жомарт болсаң, сен не дейміз? Асик деп айтса, бола ма? Болмайды ғой. Рауан Мико деген. Тетка вот сонда, я? Мен не отброван. Шапала врай. Он не отброван. Дони! Дони! Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Сіздер, кіні әм айтшам, өзіңіз Алланың қаламен сала қойыңыз, ештеңе демеңіз. Алланың разылығы үшін көке. Құрадан Алланың разылығы үшін. Егерде дейді, кім негім дейді, 5 мың тегеден жоғары ақша салса дейді, өтірік доллар салса дейді. Да, өтірік доллар сақ бөтті ғой. Еңгейіп, афаңыз. Апа, сүйе қойыңыз, маңдайынан, ұна деп. Тіпай-тіпай деп, түкіріп қойыңыз, апа, тіпай-тіпай деп. Тіпай-тіпай дейді. Контролін ішінен бір тебіңіз, апа, деп. Шынен бір тебіңіз, негіз, неге әңгіне ол? Өз енесі орамалдың бетін ашып, енді сүйе қойсын, е, келінің ол? Мама, сүйе қойыңыз, орамалды ашып. Болды, жаппасын ол?